барсаң да жол болсын, ұлыс бақты болсын. Көжеміз дайын болды. Енді осы көжені шер алдында тілеу тілеп, толшылық болсын, молшылық болсын, уайым қайырсыз болайық деп осы көжемізді тілеу тілеп, әрқайсының жеке-жеке құйттері шер, толшылық болады деп көбірек шеміз міне. Қызым көрдің бі? Сырқатамыз бүгін той әнді. Жайлау сазы көңілдің назы есімде, таңдарда бүгін жанғанда гүлім сен келесің бе? Ау, көгілдір көктемде ақ жаңбыр жауын өткенде, күнім боп келші, күтейін жасыл бүктерде. Кішкентай балалар туылғанда қырқына осындай тоғашты жасайды. Оның қиятынан шақты ма? Бұл азар. Бұл болса жұтта. Бұл гүл жұтта, бұл гүлсіз жұтта. Бұл пияз білен пішерген нан. Пиязнан. Пиязнан. Пиязмен нан. Бұл қошан. Мынау манты болса, амынау қошан дейміз. Тыква мен майға пісіретін. Қаублен. Қаублен. Пияз да яқыт оны. Пияз аластыр оны. Еткен чаймен шетінан дес. Еткен чаймен шетінан дес. Үлкен ар. Қолымдағы ұйғыр қалқының науырыз қосаны жасайды. Үншіре деген тағамы көктемінің кезінде жаңадан өскен төптен безеден жасайтын үншіре. Өкпе сүт деген тағам құйрық май сияқты көрініп тұрғанымен, өкпенің ішіне оннан майды тығып түрлі тағамдарды қосып жасайды екен. Шыны керек қанша қазақ болсамда ондай тағамды бірінші рет көріп, бірінші рет дәмін татып отырмын. Бұның ерекше мәні бар. Бір-бірімен ренжіспеген ағайындар осы наурыз қарсаңында осы тағамды жеп, бір-біріне деген өкпе ренші тарқасын деп осы тағамды үйдің үлкенін жасап береді екен. Бұл фасал, мұқ
шеңгелой бачыды фа. Салат нағыз мағына беретін салатымыз. Одан кейін бұл салат еліміз үшін, жұртымыз үшін дегендей салат берілді. Неге десеңдер, бұның бәрі бұл қосқан сияқты боламыз біз. Бір жерінен мысалы мына қазағымыз болса, мына орысымыз болса, мына ұйғырымыз болса, мына дүнгеніміз болса, мына татарымыз болса деген салат сияқты мағына беріп, сондықтан мына тоғыз түрлі тағаммен жасалатын салатын болады. Бұл бүлде салат. Нағыз міне осы мейрамда, наурызда жасалатын салатымыз бізді. Бүткіл ел біріксін дейміз, біріксін дейміз, бірге болсын дейміз бүткіл елімізді. Мына салатымыз біздің лазисе салат болады. Бұл лазисе салат дегеніміз, бұл лазымен құрылады, етпен құрылады. Мына көктерде күш қуат беріледі. Одан кейін бұл салат өтеміз бір жағынан дәмді болады, бір жағынан ашты болады. Аштыңыз дүниеде жақсы көреді. Сондықтан бұл салаты деген адам арманда қалады. Мысалы, өте жақсы салат болады. Бұл өлдей қазірде осындай мейрамдарда, наурыздарда сұлтанның өзінің бір бөліп қорлатын салаты болады. Мына салатымыз енді көктердің біздің ең нағыз өзінің дүсәй салат, дүниеде жейтін салат. Дүсәйда мына көктемде шығатын салат. Бұл көкте бұл жұмыртқамен де құрылады, бұл етпен де құрылады. Бұл дүсәй деген салатымыз нағыз дүнгөлінің өзінің бір жағынан айтсақ сүйікті тамағы десекте болады. Бұны қуырып күрішпен де жейді, бұны құрып өзінің қанда жейді, и бұнымен пельмендер де жасайды. Мой юнивок, вас ожидает.